Ассалаумағалейкум, ағайын. Сіздерге мына жақында автоЦОНда жаңадан қойылған тесттер туралы айтпақпын. Маған көп сұрақтар қойып жатыр. Тестті қайдан алуға болады, олар қазақша ма, орысша ма, қанша сұрақ бар деген сияқты, иә. Сол сұрақтың бәріне жауап беруге тырысайын. Бұл сұрақтарға жауап бермей тұрып, мына сіздерге сұрайтыным, менің каналыма жазылып, тұрған қоңырауды басып қойсаңыздар, мен сіздерге де басқа да көптеген кеңестер беріп отыратын боламын. Олай болса, бұл тестті қайдан аламыз? Бұл тестті менен алсаңыз болады. Мен сізге реферальный ссылка жіберемін. Соғал арқылы кіріп тіркелесіз, аты жөніңіз бәрін толтырып жаңағы. Одан кейін мен сізге доступты ашып беретін боламын. Және осы менің төмен көрсетілген телефон номерімде Каспи бар. Сол Каспиге төлем ақысын жіберсеңіз болды. Сонымен сіз бұл неге тестке кіре аласыз. Егер тестті жасаған кезде бір қиындық туып жатса, маған хабарласыңыз, WhatsApp арқылы мен сізге әрқашан жауап беремін. Керек болса, Zoom-ды қосып, компьютер арқылы сізбен бірге жұмыс жасайтын боламын. Ал олай болса, қадірменді ағайын, жолдарыңыз ақ болсын. Сұрақ болса қойыңыздар, мен әрқашан жауап беруге дайынмын.